Астаналықтар биылда жылуға жармай өтуі мүмкін. Қалада әлі күнге дейін 9 тұрғын үй кешені орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылмаған. Саршұнақ аязда тоңып, бүрсен қағатын халықтың мәселесін шаһар билігі биыл ақыры шешеміз деп сендіріп отыр. Ақпарларынша желтоқсан айына дейін аталған баспаналар көгілдір отын қызығын көреді. Қазір бас қалада табиғи газды қажет етіп тұрған жер үйлердің саны 20 мыңнан асады. 9500 үйге бүгінгі күні газ құбыры тартылған. Келер жылы тағы 300 мың тұрғын көмір тасып, от жағу машақатынан құтылмақ. 60 жылдан аса уақыт күткен газдандыру жұмысын жаңадан қосылған 3-ші жылу электр орталығы жеңілдетеді, деді маман. Біздерде биылғы жылы қосымша 3 энергоорталық іске қосылады деп ертеректе айтылған болатын. Ол яғни ТЭЦ 3, сонымен қатар Тұран және оңтүстік шығыс газ жылыту станциясы болады. Бүгінгі күні біздерде ТЭЦ 3 4-ші міне қазаннан бастап жұмыс істеп тұр. Яғни қалаға қажетті 440 қосымша гигакалорий берілді. Бұл біздердегі алдыңғы жылы болған дефицитті түгелімен жабуға мүмкіндік береді.